марқаның ақ көңілейлі сіздерге Ақсөреден бір сәлем. Ассаламу алейкум деп еркештен мың сәлем болсын. Онда бүгінгі күндеріңіздің басын біздің бағдарламамен бастаңыздар, сосын біздің шарайнаның жаңалықтарымен тыңдап аяқтасаңыздар болады. Ертең тағы сәтті күннен, сосын кешкісін тағы шарайнадан, сосын одан кейінгі күн тағы бізден солай-солай кете береді. Сен пациентке дәрі беріп жатқан жоқсың ғой, Еркеғали? Енді нау деп қатырасың қызық. Бірақ Еркеш күнде көріп қана қоймай, бағдарламада айтылған бар ақпараттарды өз өмірінде қолданған жөн. Сен тұрсың ба, жай ғана тыңдап қоймай. Соның ең алғашқысы, әрі қарапайымы, құрметті көрермен таңғы жаттығу. Тамаша, онда бірден көрсебек. Иә, олай болса құрметті көрермен назарларыңызға жаттығу ұсынамыз. Қайырлы таң, құрметті қарағандылықтар. Бүгін кезекті жаттығуымызды жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар, бізбен бірге шыныңыздар. Бүгінгі біздің жаттығу жалпы іштің, арқаның бұлшықеттеріне, қолдың бұлшықеттеріне және де соңында созылуға бір жаттығу жасаймыз сіздермен бірге. Бірінші жаттығу, яғни арқа бұлшықеттеріне арналады. Ең бірінші жаттығу, ол үшін мына позицияға тұрамыз. Кеудені қоямыз, яғни еденге тигіземіз. Аяқты сәл көтерсек болады. Осы қалыптан қолды алды қарай созып, максималды түрде жауырынды қосуға тұрсамыз. Созыламыз, қосуға тұрсамыз. Дем аламыз, дем шығарамыз. Білекті полға параллельно ұстап отырсамыз. Осылай 10-15 рет жасаңыздар болады. Келесі жаттығымыз, яғни планкада қолды біресе шынтаққа, біресе қолға қою арқылы жүзеге асады. Яғни бұл жерде іштің бұлшықеттері және арқаның бұлшықеттері, белдің бұлшықеттері жұмыс жасайды. Қалай жасаймыз? Яғни қолды қоямыз, арқаны міндетті түрде ұстаймыз, жамбасты немесе төмен түсіріп, немесе жоғары көтермейміз, бір деңгейде ұстаймыз. Осы қалыптан шынтаққа бірінші түсеміз және де көтерілеміз. Келесі қолмен шынтаққа түсеміз, қоямыз дегіш қолды, көтерілеміз. Осылай кезек-кезек жасақ болады. Яғни бұл жаттығуда іштің бұлшықеттері өте жақсы жұмыс жасайды. Келесі жаттығуда аяқтардың соңында біз яғни созылып алсақ болады, яғни жалпы омыртқа бұлшықеттеріне, арқа бұлшықеттеріне өте жақсы көмектеседі. Қолды позицияға қоямыз алдымызға, дізені еденге қоямыз. Осы қалыптан бірінші алды қарай созылуға тырысамыз. Максималды түрде қаншалықты созыласыздар, соншалықты. Келесі артқа қарай яғни созыламыз. Яғни сезуіміз керек, иә, барлық бұлшықеттердің созылып жатқан. Қол дүзу, омыртқаның бұлшықеттері, омыртқа яғни осы кезде созылып және де жер алады. Жұмыс жасаймыз осылай. Яғни әр жаққа 10-нан жалпы 20 рет жасасақ болады. Денсаулыққа өте пайдалы. Жақсы. Осымен бүгінгі жаттығуымызды аяқтадық. Бізбен бірге болыңыздар, бізбен бірге шынығыңыздар, әрқашан да мықты болыңыздар. Сіздерге сәтті күн болсын, сау саламатта болыңыздар. Сөйлесен, жалпы осы наурыз уақытында шығатын гүлдерді білесің ба? Наурыз уақытында гүл саласының мамансың ғой сен. Жоқ, наурыз уақытында шығатын гүл деп айта алмаймын, бірақ көктемде шығатын алғашқы гүлдерді білемін. Бұл өзіміздің білетін бәйшешек. Қарды, кәдімгі суық қарда, өзі 10-ақ күн гүл дей ма, бәйшешек қателеспесін. Қарды жарып шыға ма сонда? Қарды жарып шығады дегенде, сонда қардың суығына төтеп беріп кәдімгідей шығатын сондай гүлдердің бірі 10-ақ күн гүл дейді. Бұрын біздің ауылда таудың қырында өсетін, өте көп өсетін аппақ болып, соны біз баламыз ғой, теріп алатынбыз бір құшақ. Сосын әжемізге апарып бермейміз, әже, әже, наурыз құтты болсын деп кәдімгі беріп жатсақ әже. Бүйтіп өзі тамақ істеп жатқан, неде далада, бүйтіп гүлдерімізге қарады да, обалай обал, неге жылдыңдар, әп әдемі күнде қарап жүретін гүлдермен, сөйтсе әженің тамақ істейтін жері сол гүлдерге қарап тұрады екен, несі соны жақсы көреді екен, өзі көзбен жақсы көретін кісі, ол кісі қарап тұрады, соны айтады, неге жылдыңдар, енді құр тау ғана қалды ғой дегендей. Сол себепті сол бәйшешекті білемін. Екінші қателеспесем, полумна деп айтады. Ол бірақ қазақта наурыз гүлдері бар. Наурыз гүлдері. Иә, наурыз гүлі деген гүл бар. Күшті. Ол туралы бірдеңе білесің ба? Мысалы, жоқ, ештеңе білмеймін. Мен не білетінсің гүл туралы?
Енді басқа ұлттардың ұлттық мерекелерінде жаңа ұлттық киімдері, ұлттық тағамдар болуы мүмкін. Біз олардан ерекшеленеміз. Біздің Наурыз гүліміз бар. Енді ол туралы ақпарат өзің. Жалпы құрметті көрермен, Наурыз гүл былайша айтқан кезде первоцвет деп аталады. Ол ең алғашқы шығатын гүлдердің бірі. Жалпы осы бәйшешекпен қатар төбелесіп шығады. Иә, сол туралы бізде жақсы сюжет бар, көріп алайық. Жалпы Наурыз гүл туралы тағы қандай ақпараттар айтар екен, тілшімізге сөз берейік. Наурыз шешек, Наурыз гүл примула. Наурыз шешек тұқымдасына жататын көп жылдық шөптестік өсімдік болып саналады. Қазақстанда Балқаш, Алакөл, Жетісу, Күнгей, Іле, Қырғыз алатауларында, Алтайда, Батыс Тянь-Шаньда, Сарыарқада кездеседі. Биік тау басындағы мұздықтардың маңайында, жартастарда, шалғынды тау беткейлерінде, ормандарда, бұта арасында, өзен көл жағалауларында өсетін 12 түрі бар. Бұлардың биіктігі 15-30 сантиметрдей, сабағы тік, жапырақтары сабақ түбіне шоқтанып өседі. Тостағанша жапырақшалары, түтікшелері қоңырау тәрізді, күлтелері ұзын, желбір қалақшалары бүтін екіге бөлінген. Аталығы бесеу өте қысқа, жіпшелермен күлтенің түтікшесіне бекіген. Қызыл күлгін, сары тағысын басқа түсті гүлдері шатырға гүл шоғырына топталған. Ерте көктемде гүлдейді. Аралар және көбелектер арқылы тозаңданады. Жемісі қорапша. Примула гүлдері әдемі болғандықтан әсемдігі үшін өсіріледі. Тостағанша примуланың жапырағы С витаминіне бай және қақырық түсіретін қасиеті бар. Сондықтан емдік мақсатта қолданылады. Минквиц примуласы қорғауға алынып, Қазақстанның қызыл кітабына енгізілген. Примула ғаламшардың барлық жерінде негізінен солтүстік жартышардың қоңыржай климаттық зоналарында және оңтүстік шығыс Азияның тауларында кездесетін көп жылдық шөптестік өсімдік. Гүлдері әртүрлі реңктегі 600-дей түрі бар. Олардың арасында қарапайым шағын түрлерден бастап, адамның белінен келетін ұзындарына шейін кездеседі. Примуланың гүлдеуі ұзаққа созылып, гүлдері бірнеше жаңа түрлі болып өзгереді. Ерте көктемде гүлдейтіндіктен де примуланың ежелден алғашқы гүл деп атайды. Тіпті примула деген атаудың өзі де латын тілінен аударғанда алғашқы деген мағынаны білдіреді. Сол енді бізде психолог кеңес айдар бар, өзің білесің. Енді осыған дейін қаншама шығарылымдарда кезек-кезек кәдімгі шығарып отырдық. Соның ішінде бір есіңде қалған тақырыптар қайсысы? Психолог кеңесінде ма? Мәссаған, кәдімгідей. Кәдімгі күшті сұрақ болды ау, деймін ба? Есімде қалғаны ешқайсы есімде қалып ішін айтам. Мен көремін. Сұрақ болды деп бастым. Күшті сұрақ кетер едім. Мен ойладым, сен ішінде таңдақ болған шығар. Жақсы айтатын шығар деп па? Жоқ. Есінде қалғандары толығымен білем деп айта алмаймын, қандай кеңес бергендерін, бірақ есімде қалған мынау ыңғайлық зонасы дейді ғой, зона комфорта дейді ғой. Сол есімде қалған, одан кейін адамның жеке шекаралары, сол туралы сосын алғашқы махаббатқа байланысты психолог кеңес. Осы үшеуі кәдімгідей жадымда сақталып қалыпты. Зона комфортаның қазақша жайлылық. Жайлылық аймағы деп айтады. Аймағы дейміз ба? Кәдімгідей шығар. Негізі оны басқаша аударуға болады, кәдімгідей феномен қылдыруға болады, кейін деймін ба. Бірақ қазір сондай болып тұр, жайлылық аймағы. Кейде өзіміз солай көрінбейміз ба, сосын жайлылық аумағынан шықпай алған сияқты болып. Міне, менде жаңа осындай бір сұрақ болды да ойда. Мысалы барлығы айтады, ой, біз түрлі коучтарды білеміз ғой қазір, иә, мен жайлылық аймағынан шығуым керек, аумағынан мен мына болмайды деп шештім да, мен басқа қалаға көшіп кеттім дейді. Жап жақсы тұрып жатқан ата анасымен бірге, жарайды ата анасы қасында болмай ақ қойсын, безіп кетті. Иә, безіп кетті да, ана жақта барады да, енді былайша айтқан кезде мен алғашында қатты қиналдым, бүйттім сөйттім, бірақ мен қазір осындаймын. Неменеге кеттік сен? Сенде бәрі жақсы еді ғой, сенде қаражат та болды, үй де болды, дос та болды, бәрі болды. Неге? Иә, неге кеттің? Айтады, мен өзімді дамытуым керек. Сен ана жерде сонда өзіңді дамыта алмайсың ба? Сондай бір қалай айтсам екен, балансы жоқ сондай бір сұрақ ше. Сондай туындайды. Сенде осы жайлылық аумағына байланысты ондай не туындамай ма, ойлай? Енді білмеймін, жаңағыдай жайлылық аумағынан шығамын деп адамдар бір тұрақсыздық қоршап кететін сияқты. Менің ойымша өзінің мақсаттарын, армандарын ауыстырып немесе шатастырып алуы мүмкін. Жалпы не қалайтынын ұмытып қалатын сияқты. Кейде сен жаңағы жайлылық аумағына шықтың, басқа аумаққа көштің, мысалы. Енді біреу көшті, немесе біреу саласын ауыстырды. Содан кейін сол жерде бір орнығып алу керек сияқты. Сол жерден орныңды ойып ал, содан кейін барып сол жердің шыңына жеткеннен кейін, енді өзіңнің шыңына жеткеннен шамаңа жеткенше, сосын көзіңді ашып кішкене айналаға қарауға болатын сияқты. Енді мысалы болысып толысқаннан кейін, білмеймін, шетел көр, бірдеңе аш, адамдарды оқыт, шамаң жетіп жатса үйрет,
сәтті күн жүргізіп мысалы. Иә, осы мен осы жақта оқып жүрген кезде мен жайлылық аумағынан шығуым керек деп өзіме мақсат қойдым. Университетте оқып жүрген кезде мен болмайды, мен кішкентай қалада қалмауым керек. Менің нем деген, иә, мен шарттасының артынан шыққандай, шынымен сондай ой келді менде. Соң жыл бойы көздеп жүрдім бе? 26 маусым қателеспесем мен дипломымды алдым қолыма. Аман есен бітіріп 27-сі жұмыстан шықтым. Тура. Жайлыға маңа шықтым ғой. Бір күнге. Тік деп, иә, сөйтіп шықтым да. Содан бірден 28-і күні Астана басқаламызға көшіп кеткен болатын. Қиналдым. Ана коштарға айтса, мен қатты қиналдым деп. Бір пакетпен бардым деп. Иә, бір пакет, айген пакетпен барғам көрді. Иә, бірақ дәл сол кез маған өте жақсы бір әсер берді. Мен сондай солай жайлылық аумағына шығу дегенді мен оны түсінем. Бірақ болысып отырған жерден кетіп қалу кішкене. Енді ол дұрыс, жаңағыдай бір сол астанада қиналып жүрген кездерің қазір қатты есіме қалды дейсің ғой енді. Бір жауапкершілікке толы уақыттар сол адамның қатты есінде қалады. Иә, адам жауапкершілік көрсетеді ғой, бұрын жаңағы еркек жауапкершілік көрсетті деп айтып еді, қазір бәрі бірдей болып кетті ғой енді. Әйелімдерде кәдімгідей қалысар емес негізі. Жалпы біз андай өзіміз жайлылық аумағы туралы айтып кеттік, құрметті көрермендер, дәл осындай сіздердің де естеріңізде қалған бір бізде болған психологиялық кеңестер болса, жаза кетіңіздер біздің парақшаларымызға. Инстаграмда да бармыз, Ютубта да бармыз. Ал дәл қазір бізде психолог кеңесі Айдары, ол кісінің дайындаған өзіндік бір кеңесі бар екен, бірге тамашалайық. Әрине, стереотип дегенімізді енді қазақша айтатын болсақ, ол да қалып қойған наным ғой бізге. Мысалы, ол енді әр түрлі жаңағы әлеуметтік жалпы қоғамды алсайық, саясатты алайық, жаңағы сәнді алайық, қай отбасын алсақ та әр жаңағы отбасында өзінің стереотипі болады. Ол енді традиция дейік, иә, немесе жаңағы бір шаблон дейміз ба, сондай бір нәрселер қатып қалған. Мысалы, сән саласын алатын болсақ, ол жерде баяғыда көйлекпен ешқашан кроссовке кимейтін. Бірақ ол стереотипті біреу бұзды ғой. Көрдіңіздер ма? Қазір сол кроссовкеде бұрын спортивкамен спорттық киіммен киетін болса, қазір оны көйлекпен де киеді. Тіпті кеш, анандай вечерний дейміз ғой, нарядтармен де сол кроссовкеде кие береді. То есть бұл стереотиптің бұзылды деген сөз. Сондықтан стереотиптердің одан енді жаңағы құтылу дейсіз. Құтылу үшін оғанда ең бірінші кризис керек шығар адамға. Адамның жаңағы өмірінде мысалы көптеген әйелдер айтады. Мен Баян Есентаеваға қарап дейді, өзімді өзгерттім дейді. Ия. Оны да мойындау керек, қабылдау керек. Оның жеке өмірінде біздің шаруамыз жоқ, бірақ ол әйелдерге қатысты көптеген стереотиптарды бұзып жатыр. Оны мойындау керек. Сол әйелге қарап, жаңаға өздерін өзгертіп жатқан әйелдер бар. Немесе жаңа Құралай ханым дейміз, тағы да басқа біреулерді. То есть мына адам ең бірінші өзінің санасымен жұмыс жасау арқылы соған келеді. Айтпесе көптеген әйелдер отырады, иә, мен сондаймын, мен мұндаймын, мен олай істей алмаймын, мен бүйте алмаймын. Оның мүмкіндігі бар, оған Құдайым барлық нәрсені беріп қойған ғой. Жаратушы бәрімізді бірдей ғып жаратты. Бірақ мүмкіндікті біреуіміз пайдаланамыз, біреуіміз пайдалана алмаймыз деген сияқты. Немесе отбасында жаңа қатып қалған қағидалар болады. Келін сүйту керек, келін бүйту керек, керен орамал тағу керек, сәлем бер. Әрине, бұның барлығы жақсы. Бұның барлығы жақсы тәрбие, оның бәрін қабылдау керек. Бірақ келін тақпаймын десе сол орамалды, жаңағы отбасы не істейді? Әрине, ол кезде қарсылық білдіре бастайды да, келін мен жаңағы отбасының арасында келіспеушілік туындай бастайды. А неге сол стереотипті бұзбасқа? Сол отбасын сақтап қалуға, жаңағы баласының мықты, бақытты өмір сүруі үшін неге келіспінге келмеске? Ол үшін стереотипті бұзу керек қой. А біз оны көбіміз қабылдамаймыз ғой. Өйткені біз ескі көзқарас.
ескі сондай бір ережелермен өмір сүріп жатырмыз. Заман өзгерді, адам да өзгеру керек. Сондықтан бұдан құтылудың жолы ең бірінші, мына өзімізді танып, санамызбен жұмыс жасай бастаған кезде біз түсінікке келеміз. Сонда стереотипті бұзатын түсінік болып тұр. Сөйле, өткенде бір кітап оқыдым. Атын қазақша қалай дұрсақ болады. Адамның жеті күшті қасиет деген еді. Сөйтіп аласыздайықшы. Соның ішінде енді жаңағы айтады, уақытты үнемдеудің қай түрін алсаң да адамға жалпы өміріне қауіп төндіруі мүмкін дейді. Мысалы керісінше біз аламыз ғой, мысалы қай түрін алсақ та әрқайсынан бір пайда аламыз дейміз да, біреуіне тайм менеджмент, біреуіне басқасын қойып әрқайсымен айналысып шығамыз. Онымен әрқайсымен айналысып шығу ол керісінше сенің бүкіл энергияңды жеп қояды, уақытыңды жеп қояды екен. Сонымен жағдайың одан бетер қиындай түседі. Сен жоғарыға қарай шықпайсың, төмен қарай кетесің. Сондықтан осы уақыт үнемдеудегі қағиданы басынан бастап біреуге бекітіп тастау керек, біреуін таңдап бекітіп тастау керек екен. Жалпы осыған не дейсің? Негізі білмеймін, ештеңе деп айта алмаймын. Неге? Себебі мен әрбір істің басын шалып көрген жақсы көретін адаммын. Жоқ, іс емес, іс емес. Жаңағыдай біресе жаңағы ісіңді басқашалай бөліп істейсің уақытыңмен, біресе басқаша үлестіріп істейсің. Сенің былайша айтқанда жұмысың берекесіздік. Әрине, әрине, мен онымен міндетті түрде келісемін. Себебі түсіндіре алмай тұрмын ба? Жоқ, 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 мен орысша оқыдым да жаңағыдай. Түсіндім, сен айтқан түсіндім. Мысалы бір күн 20 минут айналассаң, екінші күні оған 3-ақ минут бөлуің мүмкін. Енді қарапайым тілде түсіндірген кезде біресе мына тренингті оқып, біресе мына тренингті оқып деген сияқты ғой. Иә, иә, түсіндім. Әрине, тұрақсыздыққа келеді негізі. Жақсы кітап екен. Маған жібере қойшы сосын, деймін ба? Кәдімгідей. Мен екі кітапқа тапсырыс бердім. Бір кітапты тіпті бастап кеттім. Біреуі Румидің кітабы, екіншісі Имам Ғазалидің кітабы, бақыт формуласы деген. Мен кәдімгідей анау айтады ғой, мен оқыған сайын оқымағанымды, білмейтінімді білетсем деген сияқты. Кәдімгідей оқыған кезде кітапты ол өте қарапайым тілде түсіндіреді. Күнделікті өмірде бар зат, біз оны күнде естейміз, көреміз, қалай айтсам екен, сеземіз, бірақ кітаптан оқып оның сырын ашқан кезде деп кәдімгідей, бұл сонда солай екен ғой деп. Жалпы адамдар да кітап сияқты ғой. Иә. Иә, сыртынан қарайсың да бірден шешім шығара салуға болмайды, мынандай адам екен деп. Иә, иә. Түріне қарап, Еркеғали өзінше екен деп деген сияқты, ақ сөйле өте ашық жарқын екен деп. Олардың да ішінде бір құпиялары бар, ашуға болатын сырлары бар деген сияқты. Оны кәдімгідей, иә, шынымен қарау керек. Мысалы андай ғой, жаңағы Имам Ғазалидің бақыт формуласы кітабында сондай бір адамның бақыт жолында деген ізденісі туралы айтады. Бақыт жолында бізге берілген нығмет туралы айтылады. Мысалы біз оны қалай қолдануымыз керек? Адам мысалы қолындағы бар затты көп дұрыс қолдана алмайды. Қарапайым уақыт, біз қарапайым уақытты дұрыс қолдана алмаймыз ғой. Мысалы айтады ғой, егер адам сізге не сыйласа да оны қайтаруға болады дейді. Бірақ егер адам сізге уақытын бөліп сізбен сөйлессе, ол алтын. Ол уақытты ол кері қайтара алмайды. Ол дәл сол саттағы мысалы былай ғой, айтады, бәлкім мен тірі болсам дейді, 40 жасымда менде ақша да болады, уақыт та болады, бұйырса дейді. Бірақ мен дәл қазіргідей 20 жаста болмаймын дейді. 20 жаста дәл осылай достарыммен күліп ойнап отыра алмаймын дейді. Иә, енді бұл кітап оқығанда адамды бір ынтасын ашатын білмеймін деген қасиет қой. Иә. Мен әлі білмеймін деген сияқты. Өзім білімдікке салынсаң, ізденсің, сенің дамуың сол жерден тоқтайды. Былай ғой, ақымақтардың ортасында ақылды болғаннан гөрі ақылдылардың ортасында ақымақ болған жақсы. Иә. Құрметті көрермен, дәл осындай біз леппен сіздерге бір кітап туралы айдарымызды ұсынамыз. Дәл осындай білмеймін, мен білгім келеді деп біліміңізге қанағатсыздық танытып жүрсеңіздер, бізде жақсы бір сюжет бар. Көріп алыңыздар. Кітап сияқтымыз иә өзімізде. Иә. Жобамызды фактпен сюжетке қаламыз. Құрметті
құрметті оқырмандар, бүгін біздің кітапханамызға келіп түскен ерекше бір кітаппен сіздерді таныстырып өтем. Назарларыңызда дыбыстық кітапша даналық әліппесі. Бұл әліппе жалпы біздің есту қабілеті нашар оқырмандарымызға арналған. Бұл әліппенің негізгі ерекшелігі, бұл әліппенің сөйлейтін қаламы өзімен бірге жүреді. Осы қаламның көмегі арқылы есту қабілеті нашар оқырмандарымыз есту қабілеті арқылы қазақтың даналық жырлармен, халық жырлармен, дастандармен, жаңа қобыз үнімен, мақал-мәтелдермен ерекше таныса алатын болады. Мысал ретінде қаламды қосып, мына аталар сөзі дегенді оқитын болсақ, қаламды қосамыз. Бұл кітап жаңағы өзім айтқандай қаламның көмегімен жұмыс жасайды. Ашпас бұрын алғашқы сөзін оқытып алу керек қаламға. Келесі кезекте жаңағы оқығымыз келген сөзге қоятын боламыз қаламды. Сол кезде өзі оқитын болады қалам. Әне айтса, тасып айтады. Ағаның інігі айтар сөзінің бөктен болатын себебі, оның жасы үлкендігін сезінуіне, інісіне ақыл кеңес беруді өз міндетім деп түсінуіне байланысты болса, інінің кейде аға алдында артық сөзге барып, көпірі сөйлеуі оның аға алдында өзінің кішілігін сезіп, еркін ұстауына, еркелеуіне байланысты. Сонымен қатар бұл қаламның ерекшелігі жаңағы есту қабілетіне байланысты қаламның дауысын көбірек қосып, немесе азайтуға мүмкіндік бар. Мысалы, плюс батырмасын басу арқылы жаңағы қаламның дауысын қос аламыз. Ал минус батырмасын басу арқылы қаламның дауысын ақырындатып, өзімізге ыңғайына келтіріп, жасап алуға болады. Тағы да бір мысал келтіре кетейін. Көру мүмкіндігі шектеулі оқырмандарымыз бұл қаламды былай қолдана алады. Жаңағы батырманы басамыз, қосу батырмасын басып, дауысын шығарып аламыз. Ағаш бір жерде тақырыпқа. Бір жерде ғана. Ағайын тату болса, ат көп. Абысын тату болса, ас көп деген сияқты аталы сөздермен таныса алатын болады. Бұл даналық әліппесі сериясы көп томдық серия болып есептелінеді. Бұл серияда тек қана аталар сөзі ғана емес, билер сөзімен де танысуға болады. Сонымен қатар өздеріңіз көріп отырғандай домбыра үнімен де таныса алады оқырмандарымыз. Бесік жырымен де өзіміз әлдейлеп, әлпештеп өскен кезімізде. Сосын тағы да аталар сөзімен таныс бола алады, халық жырымен таныс бола алады, қобыз үнімен де таныс бола аласыздар. Осы кітаптар сериясының арқасында тек аталар сөзімен ғана емес, нақыл сөздермен, мақал-мәтелдермен, қалық жырымен, қоңыр қобыздың үнімен, домбыра үнімен де таныс бола аласыздар. Құрметті оқырмандар, сіздерді біздің кітапханамызға қызықты әрі оқуға ыңғайлы кітаптарымызды алуға шақырамыз. Thank you.
Құрметті көрермен, сәтті күн болсының бүгінгі шығарылымы осымен тәмәм. Ақсөле, сенімен қоштаспаймын, көрермендермен қоштасамын. Бірақ тек қана келесі шығарылымға дейін ғана жолығайық. Бізді үзбей көріп жүріңіздер, телеграм арнаға кіріп, соңғы жаңалықтарды біле аласыздар, ұтыс ойындарына қатыса аласыздар. Қызықтың бәрі алда. Біз осымен қоштасамыз, мен қоштасып жатырмын көрермендер. Қолым бұлғап жатырмын.